Нұрсұлтанда сағат 11:00, біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінінде Жанар Меңдігерей. Бүгін Қазақстан халықтарының бірлігі күні. Елімізде 150-ден астам ұлт пен ұлыс бар. Осы күні республикамызда тұратын өзге ұлт өкілдерін одан әрі біріктіруге арналған мерекелік іс-шаралар өтеді. Еліміздің барлық өңірінде 1 мамыр тойланады. Мақсаты ел ішіндегі түрлі ұлт пен дін өкілдерінің бір-біріне деген сый-құрметін арттырып, татулықты, бірлікті, ортақ құндылықтарды насихаттау. Ал Қызылорда облысында 16 еңбегері шыққан елді мекен бар. Шиелі ауданындағы Ақмай ауылының көп ұлтты тұрғындары ғасырға жуық уақыт бірлік пен тірліктің шамын жағып келеді. Жергілікті қазақтар эшелонмен жер аударылған кәрістерді өзектен теппей қарсы алды. Ұлттар үйісіп, ұжымдаса қимылдап, қиындықты бірге еңсерді. Тұрмысты түзеп, ауылды көркейтті. Қазақстанды отаным деп танып, елдің қалыптасуына елеулі еңбек сіңірген өзге ұлт өкілдері жөнінде тілшіміз баяндасын. Мәжбүрлі түрде қоныс аударып келген сәттер Александра Кимнің еміс-еміс есінде. Ойын баласы бола тұра байырғы ауыл тұрғындарының жылы құшақ кеңпейіл ізгі ниетін бірден сезгенін айтады. Я помню, у нас был барак длинный. Әлі есімде ұзыннан ұзақ қамгезектен жағалай салынған үй болатын, сонда бірнеше отбасы қоныстандық. Кейін заман зөлгісін әр отбасыға жеке үйден берілді. Көршілеріміздің бәрі қазақ және бәрі көмектесуге ұмтылып тұратын. Өмірі еңбекпен өрілген әжей соғыстан кейінгі кезеңде де күрсіне еске алады. Қазіргі Ақмая сол кездегі авангард кеңшарында сол жылдары жаппай күрсегу қолға алына бастаған еді. Наступила страдная пора. Торжественно звучит медь оркестра. В колхозе «Авангард» складываются новые советские традиции. Под красным знаменем выходят колхозники на уборку урожая. Өткен ғасырдың 50-ші жылдары бейнеленген мына көріністерден еңбек адамдарының жан кешті ұмтылысын байқауға болады. Қазір гүлденіп абаттанған ауылдың көшелерінде 16 еңбек ерінің суреттері ілулі тұр. Аға буынның ерік жігерін кейінгі күрішшілер үлгі өнеге тұтады. Соның бірі Герасим Пак. 70-ге келсе де кетпен күрегі қолынан түспеген диқан еңбек бәрін жеңбек қағидатын өмірлік ұстаным етіп келеді. Надо работать, трудиться. Еңбек етсең емерсің, бұл аса түсіндіруді қажет етпейтін нақыл сөз. Білек сыбанып, адал еңбек етсең, міндетті түрде жемісін жейсің. Біз бейнеткеш аға буыннан осыны үйрендік. Жаман болған жоқпыз. Ақмайлықтар үшін бірлік пен келісім мерекесінің маңызы ерек, сондықтан жылда тойланады. Ауылдық клубтың сахнасын ән жырға бөлеген әжелер ансамблінің құрамында Александра әжей де бар. 90 жастағы кейуана қазір шөпшегін бағып отыр. Немеренің қызығына бөленіп, шөберенің қолынан су ішіп, шөпшек сүйу бақыты бұйырған Қазақстанды шексіз сүймеу мүмкін емес, дейді Александра Семен қызы. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда облысы, Хабар 24. Ал солтүстік Қазақстан облысы Қызылжар ауданында мереке қарсаңында 4 этномәдени орталығы ашылды. Бірлігі мен достығы жарасқан халықтар бірден мерекелік шараға қатысып, өздерінің ұлттық құндылықтарын паш етті. Олар көпшілікті несімен таңғалдырды? Айдарбек Айтмұхамбетұлы жалғастырсын. Қазақ, орыс, украин, беларусь, Қазақстан халқының бірлігі күніне арналған шараға ондаған ұлттың өкілдері қатысты. Олардың ұлты басқа болғанмен тілегі бір, бәрі де бір шаңырақ астында тату тәтті тұрып жатыр. Біздің ауылда көптеген ұлт өкілдері бар, түрік, украин, орыс халқы бар. Солардан тарап келатқан кішкентай балдарымен бірге мектепте өз балаларымыз бірге оқып жүр, сыйлайды. Жаңадан құрылған ұйымның бірі славян этномәдени орталығы. Олар шараға көненің көзі болған тұрмыстық заттарына келіп көрме ұйымдастырды. Мұна бір айбалтамен бұрын ет өткізген. Біздің ауылда осында көне заттар өте көп. Қазір оларды жастарға таныстырып жатырмыз. Этномәдени ұйымдар ұлттық құндылықтарын барынша паш етті. Әрқайсы ұлттық киімдерін киіп, сән үлгісін көрсетті. Осындай шаралар олардың ынтымағын нығайта түсетті, ұйымдастырушылар. Қызылжар ауданында өмір ұлттың басын біріктірген 29 этномәдени орталық бар. Мереке қарсаңында олардың қатарына тағы 4 ұйым қосылып отыр. Бәрі де белсенді. Мәдени шаралардың бел ортасынан табылады.
Қазақстан тағдыр тәлкегімен елімізге жер аударған ұлттарды бауырына басты. Бір нанды бөлісті. Бұл бізді біріктіретін қасиетті ұғым дейді олар. Солтүстік Қазақстан облысынан Хайдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Әлиев, Хабар 24. Түркістан облысында балаларға білім беретін танымдық жоба іске қосылды. Жоба аясында бүлдіршіндердің мемлекеттік тілге деген қызығушылығынан арттыратын жаңа кітаптар жарық көрді. Оған автордан бөлек әдебиетшілер мен аниматорлар, мұғалімдер мен кітапханашылар атсалысқан. Балаларға танымдық шығармаларды оқытып қана қоймайды, оқиға желісіне қатысты салынған ғажайып суреттерді бірге тамашалай. Қазір осы еңбекке енген шығармалар желісімен анимациялық фильмдер түсіріліп жатыр. Мультфильм кейіпкерлері үш тілде сөйлейді. Барлығын қарапайым тілмен жеткізіп, өзге тілді үйренудің қызық әрі көңілді екенін түсіндіреді. Жаңа туындының суретін белгілі суретші Әбілхан Хастеевтің немересі салған. Қазір елімізде бұл кітаптардың баламасы жоқ. Жалпы шығарма адамзатты құндылықтар мен халықтар достығын, патриотизм мен мемлекеттік тілге деген құрметті дәріптейді. Жоба авторы Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі белгілі баспагер Людмила Кирилинская. С этого года у нас будет проводиться. Биылдан бастап біз «Сен өз еліңді білесің бе» деген ойын түріндегі бәйге ұйымдастырамыз. Оған еліміздің барлық мектептері қатысады. Әсіресе ауыл балаларын тартамыз. Барлығы 5000-дай оқушыны қамтимыз деп жоспарлап отырмыз. Олар алдымен өз аудандарында ойнайды. Жеңімпаздар облысқа одан үздік шыққан 5 команда 12-ші желтоқсанда республикалық шешуші сайысқа қатысады. Жеңімпаздарға сыйлықтар мен сертификаттар беріледі. Ал Ақтөбеде Рамазан керуені қайырымдылық іс-шарасы аясында әлеуметтік жағдайы төмен 1000-ға жуық отбасына азық-түлік жөнелтілді. Көмектің басым бөлігі шалғай ауылдардағы қолдауға мұқтаж жанұяларға бағытталды. Олардың арасында жалғыз басты қарттар мен мүмкіндігі шектеулі жандар да бар. Игі шара Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының қолдауымен республика көлемінде өтті. Оның аясында тек Ақтөбеде қалың жамағат пен кәсіпкерлердің атсалысуымен 16 тоннадан астам азық-түлік жиналған. Бұл көмек түрін сауапты іске үлес қосқысы келген еріктілер мұқтаж отбасылардың үйлеріне жеткізіп беруде. Бұрын қаладағы тізім анықтау бізге оңай болатын, өткені өздері келеді, алдында өтініш береді. Енді ауыл аймақтардағыны біз әрине жергілікті әкімдіктер арқылы, сол жерде жаңа әлеуметтік салаға жауапты мамандардың берген тізімі арқылы жүгініп, сол бойынша тарататын боламыз. Денсаулық сақтау министрлігі келтірген дерекке сенсе, елімізде бүгінге дейін 1,293,379 адам COVID-ке қарсы вакцина алған. Ал Үндістанда COVID-19-ға қарсы екпе таусылып барады. 1,5 миллиард тұрғынның тек 9% ғана вакцина алып үлгерді. Көптеген штаттарда препарат мүлдем жоқ. Тапшылық жағдайды ушықтыра түсетіндей. Ауруханалар лық толы. Мәйіттерде де орын жоқ деген ақпар тарады. Жергілікті халық дәрі-дәрмектің де қолға түсе бермейтінін айтып, мұң шағуда. Елде қауіпті індет жұқтырғандардың саны 19 миллионға таяды. 200 мыңнан астам науқас қайтыс болған. Жағдайдың оңыла қоймағаны Үндістан азаматтарын қатты алаңдатуда. Перуде де вакцина тапшылығы байқалады. Жас дәрігерлер Лима көшелеріне шығып, коронавирустың кезекті толқынынан қауіптенетіндерін айтып, өздерін қорғау үшін вакцинамен қамтамасыз етуді сұрап, билікке шағым айтты. Жалақыны көтеру мәселесінде тілге тиек етті. Дертпен күрестегі халқы шепте жүрген жандарға екпе тауып бере алмай отырған ел басшылары қандай қадамға баратыны белгісіз. Беруге екпе ақпан айының басында келген, бүгінге дейін 600 мың адам ғана вакцина алыпты. Ал Ауғанстанда мина қойылған автокөлік жарылып, 30 адамның өмірін қиды. Қайтыс болғандардың арасында мектеп оқушылары да бар. Куәгерлер оқиға пансионның маңында орын алғанын айтады. Дәл сол жерде университетке түсу үшін емтихан тапсыруға келген жасөспірімдер сөйлесіп тұрыпты. Жарылыстың қатты болған соншалық ғимарат шатырын жұлып алып, біраз адам қиранды астында қалған. Жапа шеккендердің саны 96. Лаңкестер тарапынан белсенділік ақш президенті Джо Байденнің шешімі шыққаннан кейін өршіп кеткен. Ақ үй басшысы Ауғанстандағы Америка әскерлерін 11 қыркүйекте елден әкететінін мәлімдеді. Бұл Талибан қозғалысының өкілдеріне ұнамай тұр. Өйткені олар экс-президент Дональд Трамппен келісімге келіп, Америка қарулы күші 1 мамырда Ауғанстаннан кететін болған.
Ақыштың Ресейдегі елшілігі 12 мамырдан бастап дипломатиялық емес барлық визаларды беруді тоқтатты. Бұл туралы аталған мекеменің сайтында жарияланды. Дипломатиялық миссия осындай үлкен өзгерістер кезінде америкалық азаматтарға төлқұжат ауыстыру мен ту туралы куәлік беру ісінде қиындықтар туындайтынын ескертті. Бұған дейін Ресей билігі ақш үкіметіне шетел азаматтарын жұмысқа жалға алуға тыйым салынды. Визаға қатысты шешім осыған байланысты шықты. Ақш елшілігінің Мәскеудегі консулдық бөлімінде штат саны 75%-ке қысқарады. Бельгия билігі 22 мыңнан астам қаруды жойды. Ол ататын құралдарды полиция бүкіл ел аумағынан жинаған. Жартысын елер өздері әкеліп тапсырған, қалған бөлігі тәртіп сақшыларының жарамсыз болып қалған қаруы. Жинақталған қару жарақ ерітіліп, одан 60 тонна болат алынады. Енді бұл металл қайта өңдеу үшін құрыш қорту зауытына беріледі. Ал Парижде Наполеон қазасының 200 жылдығына арналған көрме өтті. Бұл жерге қолбасшының әулие Елена аралында қуғында өткізген соңғы күндеріне қатысы бар 200-ден астам азат пен көркем туындылар қойылды. Арасында императордың қайтыс болғанға киген бетперде, соңғы демір шыққанға дейінгі төсек бар. Тарихшылар Наполеонның өзі әскери данышпан ретінде халық санасында, санында мәңгі қалу үшін қолдан келгеннің бәрін жасағанын айтады. Інде талаптарына байланысты әзірге бұл көрмеге көпшіліктің қатысуына рұқсат жоқ. Естеріңізде сала кетейік, француз қолбасшысы 1821 жылдың 5 мамырында 52 жасында қайтыс болған еді. Наполеон мәңгілік ұмыт болып қалуы әбден мүмкін еді. Алайда ол көзі тіргезінде өмірінен естелікте жазып, өзін азапталып өлген қаһарман ретінде көрсетіп кетті. Әйтпесе ол өмірінің соңғы кезеңінде жаман лашықта тұрған болатын. Израиль премьер-министрі Бениамин Нетаньяху 2 мамырды қаралы күн деп жариялады. Кеше түнде елдің солтүстігінде Мирон тауында діни мерекені тойлау кезінде адамдар бірін-бірі таптап 45 тұрғын қаза тапты. Тағы 150 кісі жарақат алған. Куәгерлердің айтуынша жиналғандар кептеліс екенін басында түсінбеген. Бұл туралы оларға ұйымдастырушылар дауыс зор айтқышпен хабарлаған. Нетаньяху бұл оқиғаны мемлекет үшін ауыр апат деп атады. Ливанның батысындағы Караун көлінде ондаған тонна балық қырылып, жағаға шығып қалды. Жергілікті тұрғындардың айтуынша төтенше оқиғаға су қоймасының ластануы әсер еткен. Мысалы, пластик бөтелкелер мен басқа да қоқыс қалдықтары басып қалған. Экологиялық белсенділер билікке жылдар бойы ескерту жасап келе жатқанын айтады, бірақ бұған құзырлы органдар құлақ аспай келеді. Сарапшылар балықшыларды балық аулауды тоқтатуға шақырып әлек. Ауламайын десе, ол жергілікті жұрттың бірден бір күнкөріс көзі. Кеше жергілікті билік өлген балықтарды жинап, қоқысқа тастауды тапсырды. Бірақ бүгін жағада тағы да қырылған балықтар пайда болды. Қоқысқа апарып жылы жауып қою дұрыс емес. Мәселе бұлай шешілмейді. Билік қылмыстың ізін жасыруды қалап отыр. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.